сәлеметсіндер ме, құрметті студенттер! Бүгінгі пән электротехника және электроника негіздері. Бүгін тыңдайтынымыз 6-шы дәріс. 6-шы дәріс тақырыбы синусоидалды токтың бір фазалы электр тізбегінің негізгі түсініктері. Дәріс жоспары. Синусоидалды токтар мен кернеулерді бейнелеу үшін комплексті айнамалы функцияны қолдану. Екіншісі, айнамалы ток тізбегінің элементтері. Бүгінгі дәрісті оқитын энергетикалық жүйелер кафедрасындағы оқытушы Акумова Сауле Хасеновна. Ең бастайық. Электр тізбектерін есептеген кезде синус және косинус формасындағы гармоникалық функциялар қолданылады. Айнамалы кернеу синус формасында мына түрде болады. У, Т, тен У, М, синус, омега Т плюс фи У. Айнамалы ток косинус формасында мына түрде болады. И, Т, тен И максималды косинус, омега Т, фи И. Мына жерде бізде мына графикта бізде көрсетілген ток пен кернеудің синусоидалдық түрі. Синусоидалды кернеу және ток. Міне, мына жерде бізде синусоидалды, мынау бізде кернеу, мынау бізде ток. Мынау бізде амплитудасының амплитудасы, мынау бізде кернеудің амплитудасы, мынау бізде лездік мәні. Уақыт бойынша өзгеретін лездік мәні. Мәні, мынау бізде лездік мәні. Мынау бізде фи у это кернеудің бұрышы, мынау тоқтың бұрышы, мынау бізде период. Енді параметрлерді айтып шығайық. Мұндағы УМ және ИМ тоқ пен кернеу амплитудалары. Фи У, фи 1, фи И тоқ пен кернеудің бастапқы фазалары. Уақыты 0-ге тен кезінде. Омега неге тен болады? 2 пи F. Оның омегинаты бұрыштық жиілік. У, кішкентай әріп У және кішкентай әріп тоқ пен кернеудің атауы тоқтың және кернеудің лездік мәні. 2π және Т ол период радиан немесе секунда. F неге тең болады? Бір бөлінген периодқа ол жиілік. Өлшу бірлігі 12 герц. Бұл функциялардың қарапайымдылығына қарамастан аналитикалық функциялары мен бір графикте бірнеше функцияларды ұсыну қиындықтар туғызады. Эйлер формуласы негізінде. Мынау бізде көрсеткіш түрі, мынау бізде тригонометриялық түрі. Ол вектордың координаттары. Комплекстік кернеу ұғымын енгіземіз. У міне үстінде нүкте болады. Оның аты комплекстік кернеу. Мына жерде кернеудің амплитудасы, сосын бізде көрсеткіш түрінде көрсетілген біздің векторымыз. Мынау көрсеткіш түрінде біздің комплекстік кернеу. Мынау бізде тригонометриялық түрде комплекстік кернеу.
Комплексті өрнектің жорамал бөлігі синус формасындағы кернеумен толығымен сәйкес келеді. Егер ауыспалы кернеу косинус формасында берілсе, онда ол комплексті өрнектің нақты бөлігіне сәйкес келуші еді. Енді қараңдар, мынау бізде тригонометрилік түрде берілген формула. Мына жерде мынау нақты мән болады. Мынау бізде G. Ол бізде ауысу комплекстік ауысу шама. Мынау бізде нанбәрін. Мынау бізде болады жорамал мәні. Енді комплекстік тоқ ұғымен енгіземіз. Бұл жерде и көріп отырсыңдар, идің үстінде бізде нүкте болады. Сонымен мына комплекстік тоқтың көрсеткіш түрінде жазылған. Мынау бізде комплексті тоқты тригонометриялық түрде жазылған. Енді жақсылап тұрып қарап алыңдар. Бізде бұл комплекс деген нәрсе, ол комплексті жазықтық. Комплекстік жазықта бізде X координата бізде жорамал мәндері болады. Y координатада жорамал, X координатада нақты мәндер қойылады. Сонда оның аты комплекстік жазықтық болады. Мынаны жазып алыңыз. Келесі санамасыз ба жұмысқа келетін формулалар. Комплексті өрнектің жорамал бөлігі синус формасындағы кернеумен толығымен сәйкес келеді. Егер ауыспалы кернеу косинус формасында берілсе, онда ол комплексті өрнектің нақты бөлігіне сәйкес келуші еді. Комплекстік тоқ ұғымын енгіземіз. Бұл жерде комплекстік өрнектің нақты бөлігі косинус формасындағы айнамалы тоқпен сәйкес келеді. Егер синус формасы болса, онда ол комплексті тоқтың жорамал бөлігімен сәйкес келу ші еді. Міне, мынау жорамал. Келесі. Сонымен комплексті амплитудалар әдісінде бастапқы айнамалы кернеу косинус формасында жазылады. Міне, косинус формулада мынау бізде тригонометриялық түрі. Содан бұл кернеу комплексті түрде ұсынылады. Үстіндегі нүкте бізге не көрсетеді? Бізде комплекс түрін көрсетеді. Біздің комплекс кернеуіміз вектор бойынша, мынау вектордың түрі. Мынау бізде көрсеткіш түрі. Кернеу комплексінің көрсеткіш түрі. Бұл түрде тізбектің кернеуі мен тоқтары да жазылады. Талдау жасалады. Нәтижесі комплексі түрде жазылады. Келесіге өшейік. Комплексті кернеу мен комплексті тоқты жазамыз.
Міне, мынау бізде көрсеткіш түрде берілген комплексті кернеу. Мынау бізде комплексті кернеу. Көрсеткіш түрде жазылады. Енді қарандар, міне, мынау комплекс түрде, оны басқаша біз вектор деп атай аламыз. Мұнда UME GFU, міне, мынау бізде мән, мынау мән бізде, және IE GFU1, мынау мән, кернеудің және тоқтың комплексті амплитудалары деп аталады. У бізде мынаған тең болады. Мынау бізде и мынаған тең болады. Кернеудің және тоқтың комплексті амплитудалары Т 0-ге тең болғанда кезіндегі тоқ пен кернеудің мәндері. Біз мына Т-ның орнына біз не қоямыз? Біз 0-ді қоямыз. Сондықтан мынау жойылады. Мына екеуді жойылады. Сондықтан бізде мына жақ қана қалады. Мына жақ қалған кезде Т-0-ге тең болғанда. Келесіге көшейік. Енді біз айнамалы тоқ тізбегінің элементтерін қарастырамыз. Электротізбектерінің пассивті элементтеріне резистивті элементтер, резисторлар, реостаттар, қыздыру лампалар және тағы да басқа индуктивтік катушкалар мен конденсаторлар жатады. Біз тұрақты тоқ қарастырған кезде сендерде резистор мен реостат қыздыру лампалар ғана болды. Айнамалы тоқ кезінде бізде тағы элементтер қосылады. Қосылатын элементтер ол индуктивті катушкалар мен конденсаторлар қосылады. Индуктивті катушкалар біз тоқтың тізбесіне қосақ, ол бізде жай сым сияқты болады. Және конденсаторды қоссақ тізбеге, тұрақты тоқтың тізбесіне, онда бізде тоқ болмайды, бізде разрыв болады. Жалпы жағдайда кез келген элементтің белсенді кедергісі R, индуктивтілік L және сыйымдылық S бар. Алайда электр тізбектерін талдау және есептеу кезінде элементтің немесе тұйықталудың жұмыс режимінде айтарлықтай әсер ететін параметр ғана әскеріледі. Көбінесе тізбектің резистивті элементі есептелген электр тізбектерінде белсенді кедергі R индуктивтілік катушкасы, активті кедергісі бар RK мен индуктивтілік LK конденсатор S сыйымдылығымен қатар жүреді. Мына суретте резистив элементтерді не көрсетілген? Бірінші А, мына жерде бізде резистор элементі көрсетілген. Мына тізбектің бөлігінде бізде көрсетілген реалдық индуктив катушка. Мына жерде бізде идеал конденсатор көрсетілген. Мына жерде реальный реактивный элемент жерде бізде көрсетілген ғой, актив кедергі бар және реактив кедергі бар. Идеальный реактив элементтерде бізде реактив ғана кедергі бар. Оны жаттап алыңыз. Мынау бізде реалды реактив элементі, мынау бізде
Мына жерде бізде R жоқ, сондықтан ол идеал реактив элемент. Бұның актив кедергісі 0-ге тең болады. Енді біз резисторды қарастырамыз. Резистив. Ол резистивті элементі R бар. Қарапайым тізбекте сурет екінші жағына. А синусоидалы кернеу УР көрсетіңгі именно резистордың ішіндегі кернеу неге тең болады? УМ синус омега Т плюс фи У синусоиды тудырады. ИР мынау Ом заңы бойынша УР бөлінген РГА. УР-дің орнына мына орнына мына формасын қоямыз. Міне қойдық. Сондықтан мынау бөлінген R-ға ол бізде и максималдық мән болады. Мына жерде көріп отырсыңдар ғой, да? Мына жерде алғашқы кернеудің бұрышы, мына жерде алғашқы тоқтың бұрышы. Мұнда УМ және УИ кернеу мен тоқтың амплитудалық мәні. Және фи У, фи И кернеудің және тоқтың бастапқы фазалы. Мына жерде R элементтің белсенді кедергісі резистор. Белсенді активті қалай ыңғайлы солай айта бересіз. Омега ол бұрыштық жиілік. Келесі мына суретте көрсетілген мынау резистордың схемасы. Мынау тоқ пен кернеудің уақыттық диаграмма және резистор бар тізбектердің векторлық диаграммасы. Мынау бізде уақыттық диаграмма, көріп отырсыңдар ғой. Қалай бізде кернеме тоқ өзгерет сағат бойынша. Мына жерде бізде векторлық диаграмма. Мына жерде бізде нақты мән саламыз, мына жерде біз жорамал мән саламыз. Сондықтан әр вектордың бізде бағыты болады, сосын оның модулі болады. Оның аты вектор деп аталады. Резистордағы тоқ база бойынша кернеуге сәйкес келеді. Яғни кернеу мен тоқ арасындағы фазалық уақыттық ауысуы FR неге тең болады? Фи У фи Р неге тең болады? Фи У минус фи И 0-ге тең болады. Сондықтан бізде тоқтың векторы мен кернеу векторының арасындағы бұрыш бізде 0 болып саналады. Сондықтан ол бір-біріне жүреді. Электротехникалық тәжірибеде айнамалы тоқ тізбектерінде тоқ пен кернеудің шамасын бағалау үшін олар лездік мәнін емес белсенді мәндерді қолданады. Біз есеп жасаған кезде біз бұл мәнді алмаймыз, біз мынау белсенді мәндерін аламыз. Ал уақыт диаграмманы орнына әдетте кернеу және тоқтың қолданыстағы кернеу мәндерінен кешендері үшін комплексті жазықтықта құратын векторлық диаграмма. Мынаның атын комплекстік жазықтық. Синусоиды тоқтың электротізбектерін есептеу мен талдауда комплексті сандарды қолдану бір есептеу өнегінде тоқ пен кернеудің әрекетті мәндерінің арасындағы
қатынасты көрсетуге ғана емес, сонымен бірге фазалық уақыт ауысуларын да ескеруге мүмкіндік береді. Сонымен резисторы бар тізбектің бөлігі үшін ом заңы комплексті формада жазылады. Мынау комплексіз форма, мынау тоқтың векторы. Үстінде нүкте тұрған шама вектор деп аталады. Вектор басқаша комплексі тоқ. Ом заңы комплексіз түрінде осылай жазылады. Мынау О бөлінген R, бізде мынау өткізгіштік. О неге тең болады? Бір бөлінген R ба. У R. Енді қараңыз, мұнда IR белсенді тоқ мәні комплексі. UR бізде белсенді кернеудің мәні комплексі. ZR ол R резистордың жалпы керегесінің жиынтығы. Бізде мынау G ол бір бөлінген R-ға резистордың белсенді өткізгіштігі. Өзінің әдеттегі түрінде тоқ күші мен кернеудің тиімді мәндеріне арналған ом заңы келесідей болады. Мына жерде көріп отырсыңдар, бізде нүктелер жоқ, сондықтан ол бізде комплексті деп саналмайды. Осы формуламен біз есеп жасаймыз. Резистордан шығарылатын және период уақыт кезіндегі орташа мәні бойынша анықталған қуат белсенді деп аталады. Және синусоидалы кернеу мен тоқ жағдайында P, мынау бізде қуат неге тең болады? Міне, мына формула. Жай кезде бізде I көбейткен U-ға қуатқа тең болады. Мына жерде резистордың қуаты. Біз мынаны у r-дің орнына одан қойсақ, бізде онда i квадрат r r-ға көбейткен болады. Бұл қуаты, актив қуаты. Келесі қарастыратырмыз. Ол конденсатор. Схема мынау бірінші, ол конденсатордың схемасы, тізбедегі тоқ пен кернеудің уақыт диаграммасы және конденсатор бар тізбектің векторлық диаграммасы. Мынау бізде уақыт диаграммасы, мынау бізде векторлық диаграммасы. Конденсаторы бар тізбекте олардың қысқыштарына синусоидалды кернеу қолданылады. Және UC, міне, көріп отырсыңдар ғой, уже индексі C болады. То есть, мынау конденсатордың кернеуі неге тең болады? УМ синус омега Т плюс фи У. Тоқ да синусоидалы болады. Оның лездік мәні мынаған тең болады. Мынау бізде заряд бөлінген дета, ДК детаға. Соның зарядтың орнына біз С көбейткен ДУЦ. Сосын формуларды ашқан кезде бізде ең соңғы формула бізде ом заңы бойынша былай болады және тоқ түрінде осылай болады. Жазып көріп алыңдар. Енді қараңдар, біз косинустан синусқа көшкен кезде бізде не болады? Біз плюс пи бөлінген 2-ге деп қосамыз. Бізде косинус пен синустың арасындағы бұрыш 90 градусқа тең болады. Сондықтан косинустан синусқа түрлендірген кезде бізде мына 90 градус пайда болады. Оны ұмытпаңдар. Келесі. ИС мына формуладағы енді қандай параметрлер бар? Мұндағы Q ол конденсатордың заряды. Оның бірлігі, үшеу бірлігі он, кулон. С бізде конденсатордың сыйымдылығы, оның үшеу бірлігі фарад.
Х-сі. Міне, Х-сі. Ол бір бөлінген омега С конденсатының кедергісі. Ол 10, өлшеу бірлігі 10. И М. УМ бөлінген Х-сіға бұл 10 заны бойынша. Енді 1 бөлінген Х-ға ол бізде не болады? Ол бізде өткізгіштік болады. Тоқтың ең жоғары мәні. Амперметр өлшеу бірлігі. БС бізде өткізгіштік. Ол Х-сен мән терісі. БС және Х-с ол бізде реактив өткізгіш және реактив кернеу. Неге тең болады? Омега С. Х-с бізде омега С болады. Ол 2PFC шамасы сыйымды өткізгіштік деп аталады. Реактив өткізгіштің бірлік, өлшем бірлігі Сименс деп аталады. Конденсаттардағы тоқ қолданылатын кернеуді FS бұрышты фазадан озады. Осымен конденсатор, тізбеде конденсатор болған кезде тоқ пен кернеудің арасындағы бұрыш бізде минус 90 болады. Конденсатордағы тоқ пен кернеудің әрекеті мәндері үшін Ом заны. ИЦ, Ом заны бойынша УЦ бөлінген ХС және УЦ көбейткен БЦ. Мынау бізде реактив кедергі, мынау бізде реактив өткізгіштік. Комплексі түрде жазылатын Ом заны. Көріп отырсыңдар, үстінде нүкте болады. Үстінде нүкте болса, ол комплекстік түрі деп аталады. ИЦ неге тең болады? Кернеу бөлінген комплексті толық кедергісіне. Оны біз мына формуламен жазасын. Көріп тұрсыңдар, мынау реактив, мынау G, ол реактив деген нәрсе. Мына жерде бізде кернеу болса реактив кернеу, мына жерде бізде реактив өткізгіштік болады. Конденсатордың тұтынатын белсенді қуаты. Қуат PS неге тең? US ES косинус омега S. Актив кедергісі бізде 0-ге тең болады. Неге? Ең басында мен айттым, бізде реальный реактив элемент болады және идеальный реактив элемент. Мына конденсатор қарастырған жерде бізде болды идеальный реактивті конденсатор. Сондықтан мен өтіп шықтым, идеальный элемент болған кезде біздің актив кедергісі 0-ге тең болады. Сондықтан бізде актив қуаты конденсаторға 0-ге тең болады. Реактив қуаты мына формула бойынша осыған тең болады. О, міне, минус бізде минус таңбамен болады. Реактив қуаты. Енді қарастыратымыз идеалды катушка. Міне, идеалды катушка. Ол реактивная катушка, реактив катушкалары деп саналады. Мына суретте мынау біздің схемадағы түрі, катушканың схемадағы түрі. Мынау бізде тоқ пен кернеудің уақыттық диаграммасы және мынау бізде идеалды индукторы бар тізбектің диаграммасы. Идеальный катушканың векторлық диаграммасы. Мына жерде бізде кернеудің векторы 90 градусқа озып отырады тоқ векторларынан.
Тізбектегі идеалды катушка индуктивтілік, яғни белсенді кедергі болмаса, қолданалатын кернеу қарама-қарсы белгісі бар, өзін-өзі индукциялаудың ЭКГ-ге тен. Егер индуктордағы ток синусоидалы болса, онда осылай жазылады. ИЛ неге тең болады? И максималдық синус омега Т плюс фи и Т. Онда қалай кернеу жазамыз? УЛ неге тең болады? Минус Е Л осы түрмен жазылады. Сондықтан мұнан шамасы осылай осы түрінде жазылады. Көріп отырсыңдар ғой, тағы міне. Косинус синусқа түрлендірсе, бізде плюс 90 боп шығады. Ауыстырған кезде плюс 90 болады. Мұндағы L катушканың индуктивтілігі, өлшеу бірлігі Генри болады. XL ол индуктивті кедергі. Неге тең болады? Омега L және 2PF L болады. UM ол Ом заңы бойынша жазылатын XL M-ға көбейткен. Және басқа жасақ, біз кедергіні өткізгіш түрінде жасақ, онда бізде ем бөлінген өткізгішке болады. Қолданатылын амплитуда мәні кернеу. Ол өлшеу бірлігі вольт. BL мәні, ол мәні индуктивті өткізгішін деп аталады. Бұл мән. Біздікі, біздің өткізгішіміз кері шамасына актив кедерген кері шамасына тен болады. Идеал индуктивтілік катушкасындағы тоқ қолданалатын кернеуден FL бұрышқа фазалық артта қалады. FL неге тең болады? Кернеудің тоғы минус тоқтың тоғы плюс 90. Міне, мынаны біз ауыстырамыз. Сондықтан плюс 90 пайда болады, минус мынау фи и қалады. Сондықтан 90 градус болады. Ол деген не? Ол тоқ пен тоқ векторының және кернеу векторлардың арасындағы бұрыш плюс 90 болып саналады. Бізде конденсаторда, еске алайық, конденсаторда бізде не болды? Бізде тоқ пен кернеудің екі векторының арасындағы тоқ минус 90 болды. Бұрыш минус 90 болды. Идеал индуктивті бізде кернеу мен тоқтың векторларының арасындағы бұрыш 90-ға тең болады. Катушкадағы кернеудің және тоқтың комплексті мәндеріне арналған Ом заңы. Мына жерде бізде комплекс түрінде Ом заңы жазылады. УЛ. ИЛ неге тең болады? Кернеу бөлінген кедерге. Мынау бізде реактив кедергі. Мына жерде бізде УЛ кернеу реактив өткізгіш. Комплекс түрінде біздің тоғымыз комплекс. Те тоғымыз осы формамен жазылады. Келесі слайдқа көшейік. Белсенді қуат мына жерде нөлге тең болады. Сұрақ, неге біздің идеалды элементте актив кедергісі нөлге тең болады? Сондықтан актив қуатымыз бізде форма бойынша нөлге тең болады. Неге? Біз У-дың орнына не қоя аламыз? И
көбейткен R-ға актив кедергісіне. Актив кедергісі бізде 0-ге тең болса, сонықтан мынау бәрі 0-ге тең болады. Реактив қуаты неге тең болады? Ол бізде плюс E квадрат XL соған тең болады. Өлшеу бірлігі вар. Екі реактив элемент қарастырғанымыз бізде екеуді идеалды реактив элементтер болып саналады. Енді біз нақты катушканы қараймыз. Басқаша оның аты реалды реактив катушкасы. Мына жерде қарасаңыз, схема бойынша не бізде? Схема бойынша бізде реактив нақты катушкасы. Реактив катушкасы бізде реактив кедергісі бар, және актив кедергісі бар. Сендер индексе қараған кезде LK, RK деп жазамыз. Сондықтан, А суретте индуктивтілік нақты катушкасының эквиваленттік схемасы. Б. Мынау векторлық диаграммасы. Және кедергідің ұшбұрыш диаграммасы. Мына жерде көріп отырсыңдар ғой. Мынау ZK ол толық реалдық реактив катушкасының толық кедергісі. Мына жерде Пифагор бойынша формуласы. Пифагор формуласы. Екі катеттің квадраты гипотенузаның квадратына тең болады. Көріп отырсыңдар ғой. Реактив кедергінің актив кедергінің арасындағы бұрыш бізде 90 болады. Нақты индуктивтілік катушкасының эквивалентті тізбегі әдетте белсенді РК және индуктивті XC кедергісінің тізбекте қосылуы болып табылады. Бұл жағдайда элементтердің тізбектелген қосылыстары бар тізбектерді есептеу әдісін қолдана отырып, Кирговтың екінші заңына сәйкес БК кернеуі екі компоненттің қосындысы ретінде ұсынылу мүмкін. Белсенді УА кернеу және реактивтіп УР кернеудің төмендеуі. Кернеудің түсу векторларын геометриялық қосу арқылы олардың фазалық ауысуын ескере отырып, кернеу үшбұрышы деп аталатын тік төртбұрыш алынады. Жаңа ғана көрсеткен міне тік бұрыш алынады. Мына жерде кернеудің формуласы. Жаңағына өтіп өттік, жаңағына көріп өттік. Бұл екі кернеуден жиналатын кернеу. Реальный катушканың кернеуі. Актив кернеуден және реактив кернеуден жиналады. Мұндағы УА, УРға тен, мынау бізде Ом заңы, кернеудің белсенді компоненті. Өлшеу бірлігі вольт деп аталады. УП, УР бұл реактив кернеуі. Бұл реактив кернеуі. Реактивті кернеу компоненті өлшеу бірлігі вольт аталады. ZK бұл толық катушканың кедергісі. Ол да бізде актив кедергісінен және реактив кедергісінен жиналады. Жаңағына біз қарастырдық үш бұрыш. Өлшеу бірлігі бізде 10. Кернеу ұшбұрышын негізінде кедергі ұшбұрыш алынады.
индуктивтіліктің нақты катушкасындағы тоқ пен кернеу арасындағы фазалық ауысуды алу оңай. F катушка, F бізде минус фи, фика бізде неге тең болады? Фи у минус фи и арктамез. Реактив кедергісі бөлінген актив кедергісіне. Бұл бізде бұрыш және арктамез. Реактив кернеу бөлінген реактив актив кернеуге. РК және ХК қатынасына байланысты. Реалды нақты катушканың бұрышы 0 мен 90-ның арасындағы болатын бұрыш. Нақты индуктивті катушкалар үшін комплексті түрдегі Ом заңы осылай жазылады. У катушканы Ом заңы бойынша бөлінген кернек катушканың кернеуі толық кедергісіне бөлінген. Мұндағы РК неге тең болады? РК плюс GXK мынау комплексті түрінде жазылған толық кедергісі. Көріп отырсыңдар ғой да? Үстінде нүкте бар болғанда он комплекстік түрі. ЗК индуктивті катушкасының комплексті толық кедергісі. Нақты индуктивті катушкамен қолданатын белсенді қуат бізде мынаған тең болады. Осы катушкада бізде актив-реактив, актив қуаты бар және реактив қуаты бар. Сонымен жаттап алыңыз. Нақты катушканың қуаты 2 бөлімінен жиналады. Актив қуаты және реактив қуаты. Мұндағы косинусқа ол актив кедергісі бөлінген толық кедергіге. Оның аты қуат коэффициенті. Реактивті қуат бізде осы формуламен табаламыз. УК, ИК, оны омзаны бойынша түрлендіреміз. Бізде шығатын, біз есеп жасаған кезде мына формуламен қолданамыз. Мына жерде көріп отырсыңдар ғой. Q о реактив қуаты. Енді мына жерде қандай бізде кедергі? Дұрыс, реактив кедергіге көбейтеміз. Толық қуаты. Толық қуаты бізде 2 бөліктен жиналады. Мынау S ол SK ол толық кедергі. S әріппен белгіленеді. P ол актив қуаты. P әріппен белгілейтін нәрсе. Және реактив қуаты бізде Q әріппен жазылады. Сонымен бізде УК, ИК бізде толық кедергі. Мына жердегі тоже Пифагор формуласы бойынша жазылған табылатын толық қуаты. Осымен бізде дәрісіміз бітті. Дәріске қатысты сұрақтар. Синусоидалдық тоқ қандай параметрлермен сипатталады? Синусоидалдық кернеу қандай параметрлермен сипатталады? Комплекстік кедергі деген не? Айнама тоқ тізбегінің элементтері. Келесі сабақта біз 15 минуттік опрос жасаймыз. Бақылау жасаймыз. Осы сұрақтарға жауап бересіңдер. Назарларыңызға рахмет. Осымен біздің дәрістеріміз аяқталады. Сау болыңыз, құрметті студенттер.